Сұлтанмен әжем қалай танысты? Қалай табысты? Пәлен жердегі ауылда Түгілен дегеннің бой жетіп отырған қызы бар екен десті үлкендер. Ұзамай қыз айттырылды, атам бір рет ұрын барды, екінші рет қалыңдығын ұзатып алып қайтты. Әкем мен шешем қалай танысты? Бозбала өзінде бола тұра бойжеткеннен сағат сұрады, бәлкім анам су ала барып, әкем ат суара келіп, бірін-бірін көрді. Ұнатты, танысты, табысты, романтика. Сонда қазіргі танысудың жөн жосығы қандай? Біріншісі әрине қыз бен жігіттің көзбе-көз танысуы. Артықшылығы жастар танысқан адамның сырт келбетінен, кісімен тіл қатысуынан, өзіне керектің бар жоғын бірден аңдайды. Кемшілігі де сол, қыз бен жігіттің көкейінде тұрған келбетті өлшемдер кейде таныспай жатып, қоштасуға түрткі болуы бек мүмкін. Танысудың екінші заманауи түрі тапына жігіт құсап жылы жерде ыстық кофеден сораптап отырып ақ әлеуметтік желіге қармақ салу. Артықшылығы міне, мұна тұрған қыздардың шекесінен шертіп отырып достық жібересің. Оған да өмірлік серік керек, достығыңды қабыл алады, кейін жарқын болашақ туралы батыл-батыл әңгімеге көшесің. Қыз байғыз саған құлап түседі. Ал енді осы әлеуметтік желі арқылы танысудың кемшін түсі не дерсіз? Әлбетте, WhatsApp-ын уыстап отырып, немесе ВК-ның бергі жағында ауыздағы сөз бермейтін небір шешен жігіттеріңіз қызды кездесуге шақырмақ түгілі, қоңырау соғуға батылы жетпейді. Ерлі-зайыптылар алғаш қалай таныса, әрі қарайғы өмірі тура солай өрбейді деген ырым естімеппіз, бірақ естімеген елде көп. Айтпақшы, сіз қалай танысып едіңіз? Жақсы, өзіңіз қалыңыз қалай? Жақсымын. Сіз қай жылғысыз? Ол маңызды ма? Өте маңызды емес, бірақ сұрауға болатын шығар? Болады әрине. Қай жылғысыз сонымен? 90 жылым. Қай? 90. 90 жылғысыз, да? Өте керемет. Қай жақтан боласыз? Алматы қаласынан боламын. Алматы қаласынан. Өзіңіз? Мен Семейден боламын. Семей қаласы, Шығыс қаласы облысынан. Осы Астана қаласында жұмыс істейсіз бе? Иә. Мұғалімін мамандығым. Мұғалімсіз. Қай мектепте? Ағылшын пәнінен. Қай мектепте? 76. 76 мектепте. Өте керемет. Сіз сияқты мұғалімдермен танысқаным өте қуаныштымын. Жалпы өзінің өмірін сәбилерге арнаған мұғалімдер. Мен де қуаныштымын. Сіз мамандығыңыз қандай? Менің мамандығым негізі өзім организатормын. Ұйымдастыру. Астана қаласында тұрасыз ба? Астана қаласында. 5 жылдай болды. Өз мамандығыңыз өзіңізге ұнайды ма? Өз мамандығым. Не істейсіз сонда организатор болған кезде? Мен енді үлкен концерттер, қайырымдылық кештер ұйымдастырамыз. Астанада? Астанада, жалпы Қазақстан еліміз бойынша үлкен-үлкен шараларды. Керемет. Ұйымдастырамыз. Негізі сол мамандықты бітірдіңіз е? Негізі сол мамандықты бітірдім. Организаторлық мамандық бар ма онда? Арт менеджменттегі мамандық. Арт менеджменттегі. Астана қаласында? Жоқ, Астанада бітірмедім мен. Мен негізі кішкентай детская мечта дейді, кішкентай арманым болатын, организатор болған. Қаншалықты алғашқы кездесуде экспо туралы сұраған маңызды. Қазір қарап отырсаңыздар, құдды бір келісіп алғандай бәрі бір сценариймен жүреді. Сондықтан қазір қыз бен жігіт арасындағы махаббат 5-6 айдан аспайды дейді психологтар. Қайырлы күн көрермен, таныстықты отбасын құруға дейін қалай апаруға болады? Жалпы танысудың тиімді жолдары қандай? Бүгін қарастыратын тақырыбымыз осы. Отбасын құрудың бірінші сатысы танысу, ал сіз болашақ жарыңызбен қалай таныстыңыз? Өмірде де, өнерде де жұп болып жүрген әнші Мирас пен Құралай қалай танысқан? Бүгінгі бағдарламада білеміз. Бағдарламаға қонақ болып келген ата мен әжені кезінде атастырғаны рас па? Эфирді соңына дейін көріңіздер.
Құрметті көрермен, мінекей тағы да бір жұмыс аптасы басталды. Көңіл күйлеріңіз жақсы ғой деген ойдамыз. Сіздерге бүгін мынадай сұрақ қойғым келіп отыр. Болашақ жарыңмен қалай танысқан дұрыс? Жеңгелер, дос жарандар арқылы танысқан дұрыс десек кейбіріміз, енді мүмкін кейбіріміз ата-аналарының ұсынысымен танысқан дұрыс шығар деп есептеулеріңіз мүмкін. Әлеуметтік желі арқылы және де төртіншісі агенттік арқылы. vote.kasterka.kz сайтына өте отырып дұрыс деп тапқан жауаптарыңызды таңдасаңыздар болды. Танысудың тиімді нұсқасын бірге білетін болайық. 55-31-80 55-31-81 байланыс телефонымыз. Студиямызға келген сарапшыларды таныстырайын. Білмей, Марал Сарбасқызы, сізді таныстырудың қажеті бар ма, жоқ па? Марал ханым бүгін біздің ортамызда. Қош келдіңіз. Сізге тақырып жақын ба? Жақын. Қызық па? Қызық. Сізге қызық болса, онда біздің бүгінгі тақырымыз өте қызық өтетініне мен сенемін. Раушан ханым бүгін біздің ортамызда, танысақ. Раушан Жұмағазы қызы, Стрела Мура танысу агенттігінің өкілі. Раушан ханым, өзіңіз қанша жасыңызда тұрмысқа шықтыңыз? Мен 19 жасымда тұрмысқа шықтым. Ертеге түсіз ғой. Алқаш кетті ме? Жоқ, құда түсіп алды. Құда түсіп, алтын сырғасын салып, иә? Бұл қай жылдар еді? 90-ның соңы ма еді? 77-ші жылы. Айттым, айттым, білмей қалдым. Қазір айттым ғой, 30-дағыны 20 жасар қыз сияқты, 40-дағы 30 жасар қыз сияқты. Байқайсыздар ма? Раушан ханым, жарайды. Бұл жердегі бүгінгі біздің тақырымыз танысу, яғни қазір жастар көбіне қалай танысады. Сіз енді сондай танысу агенттігінде жұмыс жасайсыз. Көп кісілер келеді агентствоға. 20 жастан бастап 80-ге дейін менің клиенттерім бар. Тұра тұрыңыз. Әсіресе осы 80 жасқа дейінге байланысты. Жақынырақ отырайын. 80 жаста? Да. Сондай кісілер болады енді. Әйелі қайтыс болған. Жоқ, өздері звондайды. Ширақ, онда мен агентствама звондағанда ширақ жақсы адамдар, үлкен болса да жастары. Өзіңіз айтқандай, 80-дегі 60-тағыдай болады деп. Өте жақсы, иә, бір жағынан. Көрінісі жақсы, иә. Өзің жақсы күткен. Жақсы күткен, жақсы өмір сүрген, бақытты өмір сүрген, сондықтан. Қанша шал келді ондай? Болады. Жетеді, бар, иә? Жетеді, бар, бар. Жақсы. Әйелдің ішінде де болады ондай. Кімдерді іздейді? 80-дегі өзімен қалыптас адамдарды іздейді ол. Мысалы? Мысалы, 70-тен асқан, 60-тан асқан, енді кішкене кейбіреу кісілер жастау іздейді. Бастысы? Бастысы? Материал жағдайды алға тарта ма? Өзінің үйі болсын? Жоқ, енді ол ондай жасқа келіп, енді үйлері де бар. Жоқ, енді мысалы апамыз. Апамыздар іздейді, иә. Апамыз солай еді ма? Болады, Астанаға келіп, балалардың арқасында әйтеуір келіп қалдық, балалармен бірге тұрып жатырмыз, немеремді күтіп жатырмыз. Енді бір шал болса, үйімен басында үйі болса, ақында машинасы болса, ондай да болады. Енді апа болса да, одар да жақсы өмір сүріп келеді ғой. Онда тұрған не бар? Дұрыс? Енді бүгін біз апаларымызға ата іздемейміз енді шыны керек. Қандай жақсы. Аталарымызға апа да іздемейміз. Біз жай ғана білгіміз келіп отыр, қазіргі жастарымыз қалай танысады, соған көбірек тоқталамыз деген едік. Бір хатты оқып берсем, Марал. Бізге бір қыз жазыпты. Қателеспесем, жасы 33-те, тұрмысқа шықпаған Гүлназ. Менің жасым 33-те, мүлдем жігіттермен таныса алмаймын. Не істеуге болады? Өте момынмын дейді. Мен момынмын емес, мүмкін өзіме сенімсізбін деп айтар едім. Туған, апарып тастайды қазір Марал, енді бар ғой. Ол шетін шығарсаңыз, қазір Марал кінәні өзіңізден табатын болады. Сондықтан біз жарнамаға үзіле тұрайық, қыздарды қорғауға тұрысайық. Тақырымыз өте қызық. Бүгінгі күннің сұрағын ұмытпаңыздар және де жауап беруге атсалыссаңыздар екен. Бұл танысу мейрамханасы, өмірлік жар немесе дос іздеп жүрген жандар агенттіктің ұйымдастыруы арқылы бас қосады. 5 минуттың ішінде адамның қандай екенін анықтай аласыз ба? Жар таңдау үшін 300 секунд жеткілікті ме? Танысу шарты осылай, аз ғана уақыттың ішінде тез шешім қабылдауыңыз қажет. Танысып әңгімелесіп болғаннан кейін жаңа танысыңыздың өзіңізге ұнаған жақсы қасиеттерін анкетаға тізбектеп жазасыз. Осылайша бір-бірін ұнатқан жандар жұп болып жатады.
Мұндай мерімдерді әр жұма сайын өткізіп тұрсамыз. Қазақстанда көбінесе ер адам мен әйел адамдар соцсети деп айтылатын көбінесе солар арқылы сөйлеседі ғой. Біз адаммен бір-бірімен бір тіл табысып, бір-бірін көріп, тікелей сөйлескенді сөйлессін деп осындай мерімді ұйымдастырып отырық. Күн сайын, мысалы, біздің Астана тұрғыны үшін адамдар күн сайын жұмыс істейді. Мысалы, мен 8-ден 8-ге дейін жұмыс істеймін, үйге барам, мысалы, ертеңге дайындалып, сонда танысатын, мысалы, жұп табу үшін өте қиынға соқтырады, өйткені көп уақытты бізде жұмысқа кетеді. Өзіңіз жұп табам деп ойлайсыз ба бүгін? Жоқ, ондай қатты оймен деген келген жоқпын, бірақ біреу ұнап қалса, мысалы, жағымды болып қалса, нөмірді алып, мысалы, келесі күні, мысалы, көрісуге болады. Жеңгетайлықтың заманауи түрі, бізге бұл тәсіл батыстан келді. Жақсы ма, жаман ба, біз оған сұсыншы емеспіз. Дегенмен ұйымдастырушылар бақытты болып кеткен жандар көп, және олар үнемі алғысын білдіріп жүреді дейді. Ал танысу кешіне қатысқыңыз келсе, 3000 теңге төлесеңіз жеткілікті. Бұл танысу түрі қазіргі жастар үшін өте қажет деп ойлаймыз, өйткені әркім өз жұмысымен қарбалас. Осылай танысу арқылы жұп болып кеткен жандар бар. Бүгінде жұптар пайда болса, кейінгі өмірін бақылап тұрамыз. Ал агенттікке жүгінген жігіттердің басты мақсаты жар таңдау емес, көңілдес табу екені жасырын емес. Асыл жарым, жайнаған жасыл бағым, бағаласаң бақытыңмын, сағынсаң қасыңдамын, арманды дара қумаймыз, қостың қос қанатындаймыз. Жүректе от жанып, тауларды бет қалып, бір көшіп барамыз болашаққа. Жүректе от жанып, тауларды бет қалып, бір көшіп барамыз болашаққа. Я, бұл әнді Құралай мен Мирас бекерден бекер орындамады, құрметті көрермен, өйткені дәл осы әнді орында болар бір-біріне бауыр басты, ұнатты, мәңгі бірге боламыз деп шешті. Келіңіздер, төрлетіңіздер. Арнай Алматыдан келген қонақтарымыз Құрал, Мирас пен Құралай ортамызда. Қош келдіңіздер, төрлетіңіздер. 17 жыл отасқан 4 баланың әке-шешесі. Қош келдіңіздер ортамызға. Енді бүгінгі тақырыбымыз қазіргі жастар арасында өте бір өзекті, бірақ та біз тақырыбымызды жастар емес, үлкенірек аудиториядан бастап қойдық. Аталар мен апаларымыздан бастап қойдық. Жаңа Раушан ханым жарнама кезінде айтып қойды, былтыр ғана бір апамыз бен атамыздың тойын жасаған. Қаншада еді? 75-те 60-та. Атамыз 75-те, апамыз 60-та ғой. Құтты болсын. Сіздер жалпы ондайға жеткенде бар жетпеген. Ол керемет. Дұрыс, иә? Ұңғайсыз ештеңке жоқ. Жалпы енді деген, оның алдындағы олардың тарихтары қалай болған екенін енді дұрыс шығар енді? Бәрі жақсы, ол кісінің әйелі қайтыс болған, ана кісінің де күйеуі қайтыс болған, бір-бірдің көріп, жарасып, сөйтіп, семья құрып кеткен. Е, бақыты ол. Орыстарда айтады ғой, в любви все возрасты покойны. Ол да жақсы, ол да дұрыс. Сіздерден қазір білеміз енді, алғаш танысқан кездеріңізді еске түсіреміз, түрлі сұрақтар қойсам деп отырмын. Қолдарыңызда я жоқ. Лезде жауап берсеңіздер, бірнеше сұрақ қойшықсам. Қарсы емес сіздер ғой, иә? Әрине. Ал жақсы, бірінші сұрақ. Алғаш танысқан кезде Құралай ханым қызыл көйлекте болды ма? Тез көтеріңіздер енді, яғни. Ой, бай. Ойланып отырмыз, 17 жыл өтті ғой. Ой, бай. Мирас қарап алды. Мирас қарап алды, жоқ деп қойамын. Жақсы. Былайша айтқанда, Мирас мырза, ұмытып қалдыңыз ғой, иә? Қандай көйлек болды? Мен есімде жоқ шынымды айтсам. Біз былай сырттан бір-бірімізді танып жүрдік. Консерваторияда? Иә, консерваторияда оқып жүрдік. Көріп жүрсіздер еді? Иә, бір-бірімізді сырттан танып жүрдік. Онда ешқандай сезім, бір жақын араласу жоқ ол кезде. Оқу болды ол кезде. Иә. Жақсы, коридорда былай жай ғана фук. Иә, сәлем, Құралай, сәлем. Ол жерде қандай көйлекпен болды деген ондай
ойымызда жоқ. Алда сезім болған жоқ па? Сонда қырым болған шығарсыз. Ал жарайды, сонда кейінірек болды ғой бәрі? Иә, жалпы иә, Құрлай екеуміз консерваторияда жұмыс істедік, оқыдық. Сол уақытта Құрлайға бір ұсыныс келді, неке қию сарайында ән айту. Сөйтіп Құрлай орталық неке қию сарайында Алматыда біраз жас жұбайлардың неке қиюында өзі куә болып, соларға әндетіп, ән салып сөйтіп жүргенде, иә, басшылар айтқан еді, Құрлай ол былай жараспайтын шығар, қасына бір ер дауыс болса, ер дауыспен екеуіңіз өлең айтсаңыздар, былай символично екі жас жұбайлар көтеріп келе жатқанда баспалдақпен сіз екеуіңіз ән алдарыңызда алдында ән айтсаңыздар деген сияқты. Сөйтіп Құрлай таңдау бастайды екен. Белгі болған ғой негізі, белгі ғой бұл. Белгі. Содан мен консерваторияға барып. Ойда мирас жоқ. Ойда жоқ. Енді мүлдем ойламайсың. Енді мирас қалай жоқ енді. Мен мойымда енді өздеріңіз көріп тұрсыздар ғой, бойым деген қандай дегенде. Сол сияқты қасыма бойы ұзын жігіт керек болды. Дауысы қоңғыр баритон керек деген сияқты өзім сөйтіп ойлап жүрдім. Сөйтсе терезенің алдында мирасымыз тұр екен. Қара торы, бира шашты дегендей. Соң қасына сразу барып, мирас осылай-осылай маған, мен неке қию сарайында жұмыс істеймін, маған ұсыныс жасап жатыр. Қалай ойлайсың, сен қасына келіп өлең айтасың ба, серік болып деп едім ғой. Айлығы қанша деген бір сұрақ болды. Сөйтіп екеуміз бастап кеттік жұмысты. Шүкір. Қанша уақыт аралығында махаббатқа ұласты? Біз енді ол жерде бір төрт жылдай жұмыс істеген шығармыз неке қию сарайында. Төрт жылдан кейін бірақ үйлендіңіздер ме? Иә, сосын оқуымызды бітіріп үйлендік, иә. Енді басында жалпы дуэт болып жүрдік, екеуміз ән айтып, сөйтіп, жайлап енді жақын танысасың, тәрбиесін көресің, жүріс тұрысын көресің. Бірге шай ішеді, түс мезгілінде дұрыс па содан ғой бәрі. Сөйтіп ана жас жұбайлар бізге гүл сыйлап кетеді, ол гүлді мен келемді Құрлайға сыйлаймын студент кезімде. Жай сыйлай салады ғой енді басында жай. Иә. Тегін гүлдер, иә, Құрлай. Сөйтіп жайлап тегін гүлдер толып кетті ғой Құрлайдың жатақханасында. Күнде гүл. Білмеймін де, иә. Жақсы, келесі сұрақты қояйын ба? Әлде сол неке сарайындағы оқиғамен жалғастыра береміз бе? Жалпы өзіңіз білесіз. Келесі сұрағымыз. Мирас мырзаға Құралай ханымның шалбар киіп жүргені ұнайды ма? Лезде жауап берулеріңіз керек сіздер ма? Я жоқ. Я жоқ. Білмеймін ол жағын, Мирас. Мен шалбар кисем де дым айтпайды, көйлек кисем де нормально сияқты. Бірақ ұнатпаймын. Бірақ ұнатпайды. Жарайды. Олай болса көйлек киіп жүреміз. Құралай ханымның сүйікті дайындайтын асы палау. Я жоқ. Я жоқ, көтерсеңіз. Я жоқ. Жоқ. Вообще палау дайындай ма, дайындай ма деп ойлап тұрған шығар. Ой, ой, сондықтан сәйкессіздік содан ау деймін. Жақсы. Мирас мырза ақшаны көп жаратады. Я жоқ. Я жоқ. Иә, өте дұрыс. Жақсы, келесі сұрақ. Құралай ханымның сүйікті түсі ақ. Иә, бірдей жауап, өте жақсы. Мирас мырза 2 сағаттан артық ренжи алмайды. Иә. Менің ойымша, шынайы ма? Шынайы. Жақсы, дұрыс па, шын 2 сағат ренжисіз ба? Психолог сіз ба? 2 сағат ренжисіз ба? 2 сағат емес, 5-ақ минут. 2 сағаттан артық. Деп айтуға болады. Жақсы, 5-ақ минут екен. Құдай, 2 сағат деп көбейтіп алдық қой онда біз. 55-31-80, 55-31-81 біздің байланыс телефонымыз. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Сонымен біздің бүгінгі тақырыбымыз танысудың жолдары қандай? Әрине, жаңа ғана айтып отырмыз, көп жағдайда осыдан 10-15 жыл бұрын көп жағдайда сценарий бір болатын. Жоғарғы оқу орны, одан кейін бірге қызметтес болады. Тағысын тағы дискотека, би кештері, тағысын тағы. Қазір түрлі агенттіктер көп. Мінекей Раушан ханым сонда агенттіктен келіп отыр. Одан қала берді, жел арқылы танысу деген бар. 7 секундта танысу бар. Енді түрі өте көп. Марал ханымға жаңа қойылған сұрақ естеріңізде шығар, иә? Яғни біздің момынмын, жасым 33-те, танысуға қымсынамын, ұяламын деген. Біздің ондай қыздарымыз өте көп. Себеп өздерінде дейсіз. Себеп өздерінде. Неге? Адамның өмірін өзгертетінде, өзгертпейтінде адам. Пешене. Адамның тағдырға жазылады, бірақ тағдырды жасайтын өзіңіз ғой. Еш нәрсені жасамай отырсаңыз, тағдыр ондай деп сіздің өміріңізде ешқашан өзгеріс болмайды. Бұл жерде мен сенімділігі аз деп тұрғаным, бұның тәрбие,
менталитет, тыйымдарға байланысты. Қыз бала бірінші барып өзі ер азаматпен ешқашанда таныспайды дейді. Ал сіз 33 жасқа келгенше бір ізбен жұмысқа барып, үйге кіріп, жұмысқа барып, үйге кірсеңіз, ер азамат сізді қай жерден тауып алады? Егер де сізде сондай қажеттілік туындап тұрса, отбасын жанұя құрғыңыз келсе, бірнеше жасау керек қой. Ал әрекет жасау керек. Агенттікке бармаған күннің өзінде бір сылтаулар бар. Өте жақсы сылтау түрлері бар. Біріншіден, ал жақсы жазып алыңыздар, қыздар, сылтау түрлерін жазып алыңыздар. Ер азаматтың көп жүретін жерлері қайсы? Ер азамат не нәрсені жақсы көреді қатты? Фитнес, спорт, көлік. Көлік, иә. Авторынок. Бекештер. Бірінші. Екінші. Себебі сенімсіз адам әрекет жасағанда қолында бір зат болу керек. Сонда өзін еркін сезінеді. Бүкіл эмоциясы. Бұл көп жағдайда жұмсақ ойыншық болу керек дейді. Қаншалықты рас? Ойыншық көмектеспейді. Көмектеспейді. Бұл жерде сізге көмектесетін көмек құралы болады. Көмек құралы. Қандай? Мысалы, мен Марал көлік сататын сауда кешенінде сауалнама жүргізіп жүрмін. Әлеуметтік сауалнама. Қолымда қағазым бар, қаламым бар. Мен келемде мысал айтам. Амансыз ба? Менің есімім Марал. Әлеуметтік сауалнама жүргізіп. Бір екі жауап беріңізші. Сіз нені жақсы көресіз? Иә. Одан кейін тағы қосырақ. Сіздің отбасыңыз бар ма? Жұбайыңыз бар ма? Нені жақсы көресіз? Иә, толық ақпарат жинап алдың. Соңда сіздің телефоныңызды беріңізші. Мінекей, 2 минуттан асқан соң адам біріне бірі бейімделе бастайды. Қобалжу деңгейі түседі, сәл басылады. Міне сол кезде, егер де ұнатып жатсаңыз, сіздің адамыңыз болса, жақсы қаласаңыз, мен де өзімнің нөмірімді тастап кетейін. Бірінші қадам істелінді. Бірінші қадам. Екінші тағы да бір қулық. Қулық емес, егер де жәнегі біздің жазған көрермен ханым сияқты сенімсіздік басым болса өзіңе деген, өзің бара алмасаң, тағы да бір. Ер азамат үнемі әйел адамға көмектесіп тұрады. Көмектесудің бір құралы. Көлігім сынып қалды, апарып беріңізші, тасып жеріңізші. Міне сол 2-3 минут екі адамның арасындағы химия дейтін реакция жүреді сол кезде. Бір-бірімізге бейімделеміз. Бірақ өкінішке орай танысу бір жат қой. Біз танысқан кезде шынайы ниетімізді айтпаймыз. Қанша қыз келіншектер келеді алдыма, бұрын отбасында болған немесе тұрмысқа шыққан. Бірінші кездесуден мен оған айта алмаймын, отбасын құру үшін кездесіп жүрмін. Онда не үшін келдің? Ер азамат қайдан біледі сенің қандай ойың екен? Қорқытып алады ғой деп ойлаймын. Міне, бүкіл мәселе осы да, үркітіп аламын дейді. Егер де ер азаматтың шынайы сізге деген мақсаты, жалпы өзінің отбасын құрам деген мақсаты болмаса, сіз үркітіңіз, үркітпеңіз, еш нәрсе өзгермейді. Сондықтан басынан шынайы өзіңіздің мақсатыңызды айтып алған жөн. Уақыт жоғалтпайсыз. Жағымсыз сізде тәжірибе болмайды. Тағы да ең бастысы, ер азамат пен әйел адамның миының құрылысы мүлдем бір-біріне қарама қайшы. Оң жақ болу шығар, сол жақ болу шығар. Ер азаматта логика басым, әйел адамда эмоция жетелейді. Мінекей, біз қалай ойлаймыз? Ең бірінші бір ер азаматты көреміз, не қосылады? Ми. Біздің баста бәрі тұрады ғой полочкаға, так, үйленем, кездесем, екі айдан кейін отбасым болады, балам болады, үй аламыз, бітті. Бірінші бізде ой деңгейінде. Одан ол эмоцияға түседі, кеудеге түседі. Эмоцияға түскен кезде сезім, жылылық, махаббат, іздеу, осы жылы сезімдер, эмоция іздейміз. Одан кейінгі төмен, белден төмен сөзім астарын түсіп, биологиялыққа түседі әйелде. Ер азаматта мүлдем керісінше. Сеніңіздер ғылымда. Бірінші, ер азаматта биологиялық тұрғыда қарайды әйелге. Объект. Егер де әйел өзінің іс-әрекетімен соны көрсете алса, дәлелдете алса, ол көтерілет эмоцияға барады. Жылы сезім, бір-бірін іздеу, махаббат, міне эмоция деңгейіне. Эмоция деңгейінен арғарай әйел адамның іс-әрекеті бекке барса, санаға барады. Міне осы кезде әйелді күту, көліктің есігін ашу, қажеттілігін қанағаттандыру, дандыру, қайда жүр, тоңды ма, тамақ ішті ма деп соңғы саты. Көрдіңіз бе? Әйелде жоғарыдан төмен болса, ер азаматта төменнен жоғары болады. Құрметті ханымдар, осы жерде тағы да анау орыс мақалын айтуға реті келіп тұр, бірақ айтпай ақ қояйын, иә? Айтып жүр. Бәріміз оны түсіндік, иә? Жақсы, рахмет сізге барлығын дұрыс ретімен айтып бергеніңіз үшін. Біздің осы студиямызға Раушан ханым жұбайы көңілінен шықпаған бірнеше қыз келіншектер жиі келді.
Соның ішінде бәрінің айтатын, мен жұбайымды жаңағы түрлі сайттардан, танысу сайттарынан тауып алдым, көріп қойдым, танысады екен, араласады екен. Енді ондай сайттар өте көп. Мысалы қарап отырсақ, жақсы бар, ішінде жаманы бар. Айтпай қояйын, атын айтып, түрін түсіп. Өткен қазір мен атын айтсам, оған бірден қазір бірден кір бәрі зіне бастайды соның ішінде. Не сай деп, жарнама болып кетеді. Жарнама болады, шын айтам. Қалай ақ қарасын ажыратуға болады? Негізінде сайт арқылы мен көбі танысқан маған агентствоға келгенде келіп айтады, мен сайтта болдым, танысып едім, үйтіп едім, бүйтіп едім. Но ештеңе болмады ары қарай деп. Потому что бір күндік таныстық дейді. Бірінші айтайықшы, сайтқа кім барады? Бірінші уақыты жоқ. Уақыты жоқ. Енді маған сенімсіз. Бірнеше әрекет жасаған соң оның нәтижесін ала алмаған адамдар болады. Ақырғы нүкте сайт, соны айтайық, иә? Ол кісілердің өмірде жағымсыз тәжірибесі бар, немесе уақыты жоқ, қолы тимейді, жұмыс басты адамдар. Міне, біз анықтап алайық кім барады екен сол сайтқа. Ол, кешіріңіз, орта жас 30-дан асқан, 27-ден асқан, ары қарай азамат пен азаматшалар барады. Міне, көз алдымызда біраз кішкене бізде образ, картина болса екен. Кешіріңіз, енді ары қарай түсінікті болу үшін. Былай қарағанда сайтқа уақыттар жоқ, өзіңіз айтып отырғандай, күні бойы жұмыста, енді танысқаннан кейін агентствоға да келуге көбі сескенеді, қорқақтайды. Сондықтан бірінші сайтқа барып алғаннан кейін, соның кейін танысу жалғаспағаннан кейін амалсыздан бізге келеді. Сіздер соңғы инстанциясыздар. Былайша айтқанда Жеңгетай болып жүрген. Солай болып тұр ғой енді. Бұрын Жеңгетай болушы еді, біз қазір агентство арқылы. Мен ойлайым, что агентство арқылы кішкене жеңілдеу өтеді таныстық. Потому что ол кісілер... Танымайтын адам? Иә, олар бір-бірлерін танымайды. Маған келгенде ол кісілер бәрін өмір баянын, өз өмірін бәрін айтып береді алақанына салып. Оның бәрін мен естеймін, анкет бәрін жазамын. Келесі келгенде, уже басқа кісі келгенде, ана кісіні таңдағанда, уже сурет арқылы таңдайды. Сіз тексересіз ба, шынайы ма осы кісінің айтқаны? Вот бірінші келгенде бәрі алақанына салып шынын айтады. Мен өзім солай... Сіз тексересіз ба? Қалай оны тексеремін? Шын өтірігін. Мен келімде айтам, менің айтым Айсылу, жасым 30-те. Жо, мен удостоверение арқылы. Удостоверение арқылы. Алаяқтар болама деген сөзім ғой. Да, удостоверениені алам, сол арқылы бәрін жазам. Қай жылы туды, қай күні туды, аты жөнін, фамилиясын бәрін. Тексермейсіз ба, мысалы, туған жеріне қоңырау шалып? Жоқ, енді ол жерге... Қауіпсіздік шарасы қалай сізден? Байлай деп отырған адам өйтіп бір афераға бармайтын шығар деп ойлаймын. Не мақсатпен, не арманмен? Шын жүрегімен. Қазір пикаперлер деген бар, білсеңіздер, иә? Пикаперлер деген бар. Ол толтырып кетсеңіз сөзді. Ол бәрін шынын айтады. Шынын айтады. Яғни ақпарат жинау үшін, мысалы, қандай да бір оны өзінің пайдасына асыру үшін ақпаратты әдейілеп жаңағы жинайтын адамдар бар. Құралай ханым, Жеңгетай демекші, Жеңгетай болып көрдіңіз бе? Сіз таныстырған жастардың ішінде үйленгендері бар ма? Мысал, жарасып кеткендері болады ғой? Онда тұрған ештеңе жоқ қой. Өзімде жоқ. Жоқ, жақсы маған да айтып отырмын. Екі жасты таныстырып, бізде қыз бар еді. Мысалы. Мен ойымда жоқ. Сенде бар? Болмады ма? Есімде жоқ. Жараста бар ғой деді. Осын таныстыру керек екен ау деген сияқты бір ой болады ма? Бір болды сондай оқиға. Бірақ олар үйлеспей кетті. Содан кейін қойдыңыздар ма? Қажеті жоқ деп. Қазақта сонымен қатар өздеріңіз жақсы білесіз атастыру деген болады. Кішкентайынан атастырып, жора жолдастың, туған тустың. Ол да бір бұл процесті жеңілдететін бір жағынан, не айту керек, жеңілдететін дүние. Бізде екі көрермен тұр желіде, тыңдайық, сәлеметсіз бе? Эфирдесіз? Иә, қайырлы күн. Мен Нұрғани, Павлодардан. Павлодардан. Аха. Жасыңыз? Жасым 42-ші жылғы 74-темін. 74-тегі апамыз хабарласты. Мен балаша жарымен поезда таныстым, соны айтым келіп еді. Алтын тойымыз болды. Поезда таныстыңыз? Ау. Атамызбен поезда таныстыңыз? Да. Поезда. Қалай таныстыңыз? Мен жаңай, біреуге оқып берген сіздердің жақсы-жақсы деді. Кене нашар естіліп тұр? Жақында алтын тойымызды тойладық деді. Алтын тойды тойладыңыздар? Да, алтын тойды тойладық. Өте жақсы. Ал енді қазіргі жастарға баға беріңізші. Қалай танысады жастар?
Жаңа Марал ханым, қыздар өзі қолдарына инициативаны алу керек дейді. Енді ондай да болады. Соның бәрі менің емде жазылған, жазылып, соны айтып берейін деп ойладым. Айтыңыз, ал жақсы. Енді мен жаңа оқи бастап едім, тосатырмыз деді, қазір міндетті түрде шақырамыз деді. Сіз кәдімгідей студияға келіп айтып беріңіз келіп тұр ма? Жоқ, студияға емес. Телефонмен айтқым келіп тұр. Жазып дайындап қойдың, соны оқып беріңіз келіп тұр ма? Енді оқып, былай оқып, өзімді оқып айтамын да айтып. Тағы бір рет айтайын ба сізге? Айтыңыз, айтыңыз. Жаңа басқа айтқам. Біздің студент кезіміздегі кумиріміз господин 420 киносындағы Радж Капур еді. 1964 жылдың күзі. Мен поезден арқалықтан Семейге бара жаттым. Жоғарғы полкада қолында журнал, Екібастұз станциясына келгенде есік ашылып, ішке дәл Радж Капур сияқты сұлу жігіт кіріп келді. Қарында журналымызды бере тұрмышы, журнал берілді. Мен төмен түсіп дәл подиумда жүргенде аяқтарын тықылдатып, ерсілі қарсылы жүре бердім. Жігіт көзі менің түп түзу әсем аяқтарыма түсті. Отырдым, қыз бен жігіттің арасында мынандай диалог болды. Қарындаш, есіміңіз кім? Апа, өтір қайда, нүкте қайда? Құдай ау, қазір біз осы екі абзацтан түп бір интонациялық пауза қойсаң шарасына, біз кішкене оны түсініп алайық та, сұрақ қойғымыз келеді. Апа, мен түсініп отырмын, соған қарағанда күнделікті деп тұрмын. Есіміңіз кім? Райхан, ол кезде біз атымызды айтпаймыз, дұрыс айтпаймыз. Еті құрбымның аты. Ал сіз неге өз атыңызды айтпайсыз? Егер табиғат құбылысында бай деген сөзді қоссаңыз, менің атым шығады. Жаңбырбай емес шығар. Боранбай ма? Дәл таптыңыз. Рас па? Қалай дәл таптым? Мүмкін емес. Төлқұжатыңызды көрсетіңізші. Мен төлқұжатты ақырына дейін ақтарып шықтым. Фамилиясы, аты, туған жылы, туған күні, 8-ші ақпан, адресі, үйленбеген. Артынан дұрыс аты жөнім оқу орным айтылды. Жігіт Павлодардан түсті, мен ары кеттім. Оқу жалғасы жатты. Павлодардың қыздары айналдырып кетпесін деп, желтоқсанның 8-ге қарай. Туған күніңіз бен знакомай не знакомка деген құттықтау ашық хаты кетті. Құттықтау барған, бірақ мөр басылмаған. Кімнен келгені білмеген. Жаңа жылда есіққан менің атыма Раисова, яғни Раисова Нұрғанипа атына құттықтау ашық хаты келді. Хат жазса келе, қарындас, сіз кішкене қателесіп кетіпсіз. Менің туған күнім 8-ші желтоқсан емес 8-ші ақпан. Қыздар мен шегіміз түйілгенше күттік. Сол танысы үйленуге апарды. Егер адамдар жол үшінде кездесте, құдай кездестерді деген сөз тегін айтылмаған екен. Біз үйленгенде менде жоғары білімді диплом болды. Біздің зайсанның тәрбиесі ерек. Апау! Қазір бағдарламамыз бітіп қалды. Бағдарлама бітіп қалды болды ғой. Мен оның арасында... Апамның әңгімесінің арасында ұққаным, атамыз екеуі пойызда танысқан. Одан жаңағы сен маған не дедің, мен саған не дедім, бүй дедім деген сияқты барлық диалогтың барлығын апам сақтаған ғой күнделігінде. Түсіндіңіздер ғой. Апа, бұл деген шында да өте құнды ақпарат. Біз үшін және сіз үшінде. Бірақ та эфиріміз тікелей ғой, дұрыс түсініңіз бізді. Сонау Алматыдан келіп отырған қонақтарымыз бар. Қонағын құдайындай сыйлаған қазақ. Сондықтан біз қонақтарға қойылар сұрақтарыңыз болса, хабарласуларыңызға болады. Біз енді консерваторияда оқығанын, және де кейін неке сарайында ары қарай бірге жұмыс деген бәрін білдік қой. Оқиға ары қарай жалғасу керек қой. Бұл кісілерде де күнделік бар шығар. Қайдан білесіздер? Бар ма күнделік? Құралай ханым? Құралайда бұрын болған. Оқу жүрген уақытта болған менде күнделік. Мирастан кейін тоқтады ма күнделік? Мирастылы қолын ұстағаннан кейін бәрі тоқтады. Күнделік жазу деді ма, әлде уақыт болмады? Уақыт болмаған шығар. Уақыт болмады. Бірақ үйленгеннен кейін де кейбір кездерде жазып жүрген бірдемелер болды. Иә. Не жаздың? Мирас, моя любовь деп. Дұрыс, дұрыс. Бұл деген ақпарат қой, кеңістікке береді. Сөйтіп, сөйтіп, содан тоқтады оның бәрі. Үлкеніңіз нешеде қазір, Құралай ханым? 13-ке толды. Ұл қыз? Қыз. Қыз. Үш қызымыз, бір ұлымыз бар. 5-6 жылдан кейін, Құдай қаласа, иә? Иә. Әзірше 4 қызымыз, 4 баламыз бар әйтеуір. Құда түсіп жүргендер бар шығар, иә? Бар. Міне-міне әңгіме осы жерде ғой. Қалай құтылып жүрсіздер әзірге? Иә. Енді жалпы деген мына жаңағы аттастыру дейміз ғой. Аттастыруға менің көзқарасым өте дұрыс деп ойлаймын. Мен өзімнің көзқарасым. Себебі деген кейбіреулер айтады, мысалы, былай ғой, қалай ол аттастыру, бір-бірін балдар дұрыс танымайды, дұрыс білмейді, ертең үйленеді, ертең қандай отбасы болады, сосын айрылысып кетеді деп. Талай семьяларды көріп жүрміз, неше жыл бірге жүріп, бірге танып, бір-бірін тойын жасап,
бір айдан кейін, бір жылдан кейін ырыс болып отырғандар қанша? Ал аттастырғанда қалай болады? Олар бір-бірлерінің әкешесін біледі. Енді құдаларды бір-бірін таниды. Менталитетін біледі, көзқарастарын біледі, сөздері құда жарасады деген сияқты. Енді өз сөйтіп қарап отырып, аттастыруға келетін адамдарға арнайы айтып отырсыз, иә, қазір сіз? Жоқ, реклама емес, жалпы отырғаным ғой. Сонда қараңыз, енді әкешелері құдалар, яғни болашақ құдаларын менталитеттері, көзқарастары бір жерден шығатын болса, олардың балдары да әкесіне қарап өседі ғой. Шешесін қарап қызды ал дейді. Сөйтіп олардың көзқарастары да жарасып кету мүмкіндігі мол. Мүмкіндігі көп. Сол себептен ол деген бекерден бекер, біздің дәстүрімізде ол бекерден бекер шыққан нәрсе емес қой, ол дәстүр. Ол атастыру деген керемет нәрсе. Сонда деген құдаларыңызбен ертең әңгімелеріңіз жарасып, бір-біріңізді сыйлап, ойларыңыз бір жерден шығып отырса, ал ертең деген танымайтын бір жақта менталитеттер келмейді, иә, құда сияқты араласпаған, ол да қиын ғой. Мысалы бастапқыда ғана сияқты қиын, осы жақында ғана осы бізге енді жаңа айтып жатырмыз, қанша адам былай жаңа айтып отырсыз ғой, бір кісілер келді, олар қазір естіп отырсаң қайсы болып қалмайды ма екен деймін де, құрлығы келіп иә қарамайтын шығар қазір, олардың қазір өздерінің шаруалары толып жатыр, иә, күндізгі эфир ғой, олар жұмыста, құрлығы желеп келіп сыбырлайды екен, құлағын желеп айтады екен, сізде енді қыз бар, бізде ұл бар деген сияқты. Ұлы енді кішкене, біздің қызымыз кішкентай болып жатса, олардың ұлдары колледжде оқып жатыр екен, сөйтіп құрлы айтады, біздің қызымыз енді, ол уақыт 12 жаста болды үлкеніміз, біздің қызымыз енді кішкентай 12 жаста ғой десе, жоқ, біз үлкен емес, біз кіші қызыңызды айтып тұрмыз деп айтады дейді ғой, кіші қызымыз 10 жаста. Ме құрлай маған қорқып келіп айтып жатыр енді, мен айтамын ғой, ештеңе айтпай ақ қояйық, енді өмір көрсетеді. Несі 10 жастағы қыз, 8 жылдан кейін 18-де келеді ғой, кәмелеттік жасқа толады. Ол бір жағдай. Сосын екінші кісі келіп бізбен құдаласып, енді бірінші баласы ұлы үйленген, екінші қызын, екінші ұлын енді үйлендіргісі келсе, қызы енді келіні қолында тұрып, енесін мен бірге тіл табысқан тәуір көреді ғой, қандай ене болса да. Енді құрлай жүрген жерінде мақтанады, мамамызбен бірге тұрамыз, бәленбай жыл жүрген жерінде, әйтеуір құдайға шүкір мамасының аузынан тастамайды. Сөйтіп адамдар көреді ғой, егерде олар мамасын көріп жүрсе, мамасы енесімен бірге тұрып жатса, мамасы олардың қызына ол жат нәрсе емес қой деп. Сөйтіп келіп бізді бірге, ұлым мен келінім бірге тұрғым келеді, сіздің қызыңызға солай да солай көзқарасымыз осындай да осындай деп келіп ашықтан ашық сөйтіп айтып жүр енді. Бірнеше адамдар келіп, алып қойған жоқсыз ғой әлі, ештеңе былай ешкімге пландаған жоқпыз, туған күнмен деген сияқты алтындар сыйлаған жоқ, иә, бірақ олар енді талай талай бізге, шыны керек, айтуға ұят, ұяламын, келіп сыйлықтар жасайды жақсы, сыйлықтар жасайды жақсы, бұның бәрін айтып қойдым, мен бәрін ашық құлағыңызға алтын сондай алтын сырғаның біреу емес пе әйтеуір? Жоқ, оны кеше мамам алып берді. Негізі құрметті көрермен, атастыру демекші, атастыру салты бойынша бас қосатын жастардың саны кемде кем, бірақ алып қашқан қыздардың 80% ойдағыдай отбасын құрады екен. Орта жастағы қыз жігіттердің 10% болашақ жарын мәдени орындардан іздейтінін мойындаса, аз уақытта ажырасып кетіп жатқан отбасының дені өзгелердің ықпалымен танысқандар. Құрметті көрермен, дәл қазір осы студиямызға үлкен қошеметпен 55 жыл отасқан жандарды шақырғым келіп отыр. Айтқазы атамыз бен Рысхан апамыз. Апа, ойбай, мында кіріңіздер. Кетіп бара жатыр ғой. Мына тастардың бәрін алайын, тұра тұрыңыз. Түкке қажеті жоқ тастар, келіңіз, төрлетіңіз. Ал амансыз ба? Сәлем, жақсы ма? Бәрі айттым ғой, мынау тастар сізді біліп алады. Ау, біздің бағдарламамызға қош келдіңіздер. Жүріңіздер, абайлаңыз мында, иә, байқаңыз. Сізді абайлаңыз. Рахмет. Жоғары шығыңыздар, жүріңіздер. Келіңіздер, төрлетіңіздер. Мына жаққа отырыңыздар. Апамыз ортаға, ата жоғары шығыңыз. Қош келдіңіздер ортамызға, Айтқазы. Иә, рахмет. Көке, Айтқазы ата. Уф, бәрі жақсы ма? Жақсы бәрі. Ойдағыдай ма бәрі? Ойдағыдай. Мұнда таныстық туралы әңгіме айтып отырмыз. Бастап та кеттік, енді анау сайт дей ма, желі дей ма, солар арқылы танысатын жастарды қоя беріңізші енді. Олардың қазір неше түрлі трендтері бар ғой. Өздеріңіз қалай таныстыңыздар? Біз 21 жасымызды үйлендік. 55 жыл болды. Машалла. Үйленгеніміз. 8 бала бар. 8-ден 24 немере бар. О, машалла. 15 шөбере бар.
шүкір. Шеше бере. Сонымен өмір сүріп жатырмыз. Менде әке-шешем бар, бұл кісімде әке-шешесі бар. Ауылымыз жақын еді. Бұрыннан танысымыз. Ауыл аралас, қой аралас дейді қазақ. Әкем, менің алдымда ағаларым бар оқу деді, мұғалім еді. Институттан мұғалім болып жүрді. Соған мен келіп, мен техникум бітіріп ауылға келіп едім әкем. Ой балам, біз қартайдық, үйлен. Тамақ істеп ішуде қиын болды бізге, деп қарындастарым бар болған кішірек. Сонда әкешеңіз неше жаста болған? Әкем сонда осы менің жасымда болды. Ооо, сіз кенжесі болды тұрсыз ғой? 80-ге таяп қалған кез. 21-де сіз? Сонда 80-ге таяп қалғанда әкеңіз үйленген болсаңыз. Иә. Алпысқа ұлды болған ғой әкесі. Алпысбай дегендер осы. Сонда сол кісіні ойбай үйлен енді, сен келдің, мен техникум бітіріп келдім. Ой енді Алматы кімге үйленем деймін. Ол кезде ұлдар жасықтау болды қызға. Қызбен ол екеуі екі мектепте болды да, біріне бір осы күні жастар шығып жұлысып алысып тартыспаймыз. Көшенің мына жағында ұлдар жүреді, мына жағында қыздар жүреді. Сондай қатты құрметтейтінбіз. Сондай болмағасын қайда мен? Жарайды үйленсек үйленейік. Сіз 21-де сол кезде, ол кісі 20-да. Апамыз 20-да. Жоқ, 18-де. 18-де сіз бізге. Мен 21-демін. Сіз 21-де, араларыңыз 3 жас. Иә. Содан мына кісіге айтып едім, жақындасып бір жарай болдық, сөйлесіп жүрдік. Бір жылдай жүрдік енді оны. Бір жылдай жүрдік. Мен білу керек. Апам бәрін айтып қояды бізге. Иә, сөйтіп. Содан үйлендік. Әке шешем бар, қарындастарым бар. Алып қашып кеттіңіз ба? Жоқ. Әкеме айтып едім, құда түсіп. Құда түсіп ал деді. Құда түсіп алайық. Апа, үйдің үлкені ме едіңіз? Мен үлкенім. Үлкені болғаннан кейін сөйткен ғой енді. Мен үлкенімін, ол әлгі сөйлесе сап, біз үйленіп кеткеніміз жоқ, бір жылдай жүрдік. 19-ға келдіңіз сөйтіп? Не 19-ға? Жоқ, 17-де таныстық қой. 18-де үйлендім. 18-де үйлендіңіз. Сонда ана, енді бұл кісілерді әлгі әке-шешелеріміз бірін-бір таниды. Ана ауылда, мына ауылда баяғы. Шаруалар бір жерден істеледі, сондай ғой енді ол кезде жағдай, телефон жоқ. Содан енді мен ол жерде толық орта қазір 8-9 ба енді қазір, 9 бітіргеннен кейін қайда барсаң да өз еркім. Мен ол жақта 7 бітірдік, ол жақта толықсыз орта 7-ші класс, 7-ші сынып. Сонымен мен сол Үрімжіге мұнағысын оқу бітірген жеріне дәрігерлікке документімді жөндеп, жүрген отырғанда шешем ауырып қап, бара алмай қалдым. Содан үйде қалып қалдым ғой, содан барып мына кісіге танысып, сөйтіп жүрміз, міне солай танысқанбыз. Оқуға кетіп қалғанда не болар еді? Оқуға кетіп қалғанда, сол жақта қалып қаламыз ба? Сол жақта қалып қалар едіңіздер. Дәм тартып тұр ғой еді осы жақтан. Иә, рас қой, бұйырып тұрғаны. Сол әйтпесе біз алып қашу деген ол кезде ондай жоқ. Телефонмен сөйлесу де жоқ әлгі. Ана оңтүстіктің қызы солтүстікке келіп, солтүстіктің оңтүстікке барып жатады ғой енді қазір. Қазір әлгі ыдыс аяқ сылдырламай тұрмайды дейді, сол сылдырға шыдамай кетіп қалып жатыр ғой балада қазір міне. Ол үшін не керек? Шыдамдылық керек, төзімділік керек. Сол үйдің әлгі ашқан есігі аттаған болсаған дейді ғой. Соны сыйлау керек. Әлгі қайтып келген қыз жаман дейді қазақ. Сонымен сіз 18-де болдыңыз, тұрмысқа шықтыңыз. Бір жыл жүрдіңіздер. Бір жыл жүрдік. Ұзатты сізді? Ие, той жасап, 62 жылы, енді ана жақтан елетті ғой осы жаққа. Біз түске дейін тойымыз жасап, халқымызды шақырып, қазандағы етіміз сорып. Той түсте болды ма? Сонан кейін түстен кейін көшіп кетіп қалдық, шекарадан өтіп. Үрімжіден бері қарай? Жоқ. Шәушектен барам. Шәушектен, а? Біз Шәушектен оқыдым. Иә. Мен Шәушектен оқыдым, мына кісі Аржан Үрімжіден оқыдым. Қай жылдар еді бұл Қазақстанға келгендеріңіз? 62. 62 жылы келдіңіздер? 62 жылы ел өтті ғой, сол кезде біз өттік. 55 жыл болды мен үйленгенімізге. Ата, керемет. Көп жағдайда құрметті көрермендер. Сонан кейін сіздің бағдарламаңызға мен бір айтайын, балалар отыр екен. Келешек тағы. Қалтаңызға бәрін салып кетсін.
А, очкиңіз бар екен ғой. Көзлерім бар. Мен құрт кәмпит бар ма деп қарап отырмын. Иә. Үйреніп қалған. Атам тұққан пұққаның бәрін маған әкелді ма десем. Ондайды әкелейік демек балалар. Мен өзім оқыңыз. Жоқ, ата оқыңыз енді. Мен оқиын ма? Иә, оқыңыз. Әйел бақыт бағдарламасына. Омайды бағдарламаң Ләйла қызым. Бұзбайтын ата жолын қайран елім. Ақ бата ақ некесі жер баспайтын қайда кетіп барасың балаларымды. Ата жолын дәстүрін жалғастырған, нұрлы жол боп жастарға қалыптасқан, неке бұзған бұзық ойсыздарға Ләйла қыз орны менен ақыл қосқан. Ұшқыр ойлы саналы қыздарым бар, ел үшін еңбек етсе Ләйла қыздай. Сезімді ақыл ойлы саналы болып, жүрсекен барлық жастар орнын тауып. Бәрекелді. Естіп біліп жүрсін деп балаларға. Қыздардың психологиясы қызық. Олар қамқорлықты жақсы көреді. Алайда бір көрген жігіттің көмегіне күдіктеніп қарайды. Сақтық пен салқын сөйлесуі мүмкін. Егер жігіт жігерсіз болса, жарты жолдан қайтып кетеді. Ал ақылды жігіт не істейді? Артқа айналып, басынан көрейік. Ақылды жігіт айлалы амалға көшеді. Алдымен абайсызда ағаттық жасап, артынан аруға айыбын өтейді. Яғни арадағы қабырғаны құлатып, жақын араласудың жолын табады. Жеңіс жігіттің қолында. Сондықтан күрестің түрлі тәсілдері көкейде болсын. Қыз бен жігіт көп жағдайда аялдама алдында танысады. Міне, мына жігітке бой жеткен жанына барып, сөз бастағысы келді. Алайда алдымен арудың назарын өзіне аударып, содан соң сөйлесу қажеттігін ескермеді. Әрине, көңілінен шыққан қыздың көзіне түсу үшін жігіт біткен әр түрлі айлаға барады. Бірақ шеберліктеріңізді шектен шығарып, онсыз да жаны нәзік қыздарды ренжітіп алып жүрмеңіздер. Аруды айналдыру үшін кейбір жігіттер алдау мен арбаудың әр түрлі әдістеріне жүгінеді. Әрине, нәтижеге жетуіңіз мүмкін, бірақ өтірігіңіз өрге баспай, шындық ашылса, не болатынын болжай беріңіз. Оның үстіне дөрекі әрекетке жол бермеңіз. Бейтаныс ер адамның бұл қылығы қызды өзінен алшақтатпаса, жақындатпайтыны анық. Жасырып қайтеміз. Жігіттердің арасында аруларды қаратуға қатысты бәс жүретіні белгілі. Бой жеткендер достарымен отырған жігіттерден бойларын аулақ ұстайды. Сондықтан тура барып, ай-шай жоқ таныса салу тұрпайылық. Жолыңыздың болмағанын өзіңізден көріңіз, азамат. Тілегіңізді романтикаға салып білдіріңіз. Және жаныңыздағы достарыңыздың жөнсіз күле беріп, күдік тудырмауын қадағалаңыз. Біз қыздар тәттіні жақсы көреміз. Тәтті сөз, тәтті тілек, тәтті қимылдарда жанымыз сүйеді. Бірақ ойланбай жасалған бір қадам бар ойымызды 180 градусқа өзгертіп жіберуі мүмкін. Сондықтан жүрекке жүгініп, ақылмен таныссаңыздар, ұтылмайсыздар. Студия жиһазының демеушісі Люсо жоғарғы дәрежелі жиһаз өнімдерінің сауда үйі кеңсесіне саламыз. Күніне әрбір бір сағат сайын әлеуметтік желі арқылы 10 миллиардтан астам адам танысса, жыл сайын олардың 10% ғана бас қосып, арты махаббатқа ұласатыны анықталған. 2016 жылғы дерек бойынша үлкендердің көмегімен танысып, отбасы құрып жатқан жастардың саны міне осының салдарынан соңғы 2 жылда 3 есеге төмендеген. Танысудың жолдары қандай? Бүгінгі біздің көтеріп отырған тақырыбымыз, бірақ та біз жолдарынан бұрын кішкене тарихқа көбірек ден қойып отырмыз. Байқап отырсыздар ғой. Мінекей ортамызға келіп қосылған Айтқазы атамыз бен Рысқан апамыздың да жағдайымен таныстық. Ол кезде жас болдыңыз, сіз 21-де болдыңыз, апамыз 18-де болдыңыз. Бақытты ғұмыр кештіңіздер ғой. Әрине. Иә. Осы біздің студиямызға келгенде
Өздеріңіз біздің хабарымыз үнемі көресіздер ғой, иә? Иә. Тұрамыз енді анда-санда бір жаққа кетіп қалмасақ. Бір жаққа кетіп қалмасақ. Үйде болмасақ. Осы Астанада тұрасыздар ма? Иә. Астанада. Есінізде тұрамыз Қосшы жақта. Қосшы жақта. Ұл бар ма қолда? Жоқ, ұлдар жеке. Өзіміз ғана тұрамыз. Екеуміз өзіміз үй алдық та. Қыздар бөлек, өз семьясы мен ұлдар өз семьясымен бөлек. Немере. Ұлдарыңыз бар? Ұлдардың өз немерелі болып жатыр. Ұлдар немере. Ойбай. Шөбере жаңа айтты ғой, 15-16 шөбереміз бар деп. Шөберенің үлкені нешеде? Шөберенің үлкені 4 оқып жүр. 4, 11 жасар ғой шамамен, иә? Ұлдардың өздері қартайып баратыр, ата болатыр болса, бір немерені алған керексіз ғой, бір немерені. 65-ші жылғы, 75-ші жылғы. Дұрыс. Балалар қолда тұрмаймыз дей ма? Әлде өздеріңіз? Біз өзіміз жеке тұрып жатырмыз. Енді олар өз немересімен өзі тұрып жатыр. Қыздар өз күйеуі мен бала шағасымен өтті. Енді әлі мүмкіншілігі болып тұрғанда. Әйтеуір қиын емес па? Жоқ, әзір енді әйтеуір. Денсаулықтар. Істеп ішуге шамамыз келеді енді, құдайға шүкір. Біз айттық, күйіміз келмей қалғанда қараңдар дедік. Күйіміз келгенше өзімізбен өзіміз тұрайық. Ешкімге залалымыз тимесін. Апта сайын келіп тұратын шығар балалар. Келіп тұрады. Жоқ, үйде семіз демалыста ғана. Төрт уақытта, төрт күн сабақта ғана қалған үйде бізді қолымыз. Жексенбі күні кешке жақын алып кетеді. Ой, ертең сабақ, ертең балабақша деп. Апа сол екі күннің өзіне миды ашытатын шығар еді. Ашытады. Шыны керек қой, қайтыңдар дейтін сияқты апамыз. Болды, миымыз ашыды деп. Келгеніне бір қуанамыз, кеткеніне бір қуанамыз. Әне, бәрі. Келгенде осы бетімді жалап, бетімен сүйіп қалады балада. Кеткенше жылайды, ана біріне бірін төбелесе сосын ұзап боламыз ғой, кетіңдерші. Сондай жарасымды, иә, ата болмыз. Ана ескірмеген Қазығалиевтің ескірмеген махаббат бар ғой, сол сіз ғой. Біз ренжісіп көргеніміз жоқ. Мүлдем. 55 жыл жоқ. Ата, өтірік айтпаңызшы. Ата анамыздың қолында болдық тағы. Мүлдем ұрысқан жоқсыздар ма? Ұрысқанбаймыз. Жоқ, ұрысқанбыз жоқ. Бірде бір ренжіген жоқсыз ба ата? Жоқ, жоқ, ренжігеніміз жоқ. Неменеге ренжіпсің? Бұл өзінің баласы, мен баламды балаларым алдым алып бір уатып бір кісілер келгенде бұлай не алдым алып жақсы көрмеппін. Бәлкі сенің алдында жүреді. Сол кісілердің артында жүреді, өзінің жанында отырады. Енді өзі баласына ие болса жұмыс өзінде біз, онда нем бар, мен өз жұмысым. Апам жақсы болған ғой бұл жерде. Апам жайлы болған болып тұр ғой, әрмен төркінін байқаған шығарсыздар. Апамыз бәрін өз жасаған болып тұр ғой, үйдің тірлігі апа сіздің мойнында болды. Одан қала бер бала сіздің болды. Мен ана дәйірке болғам жоқ, басқа жұмыстың бәрін істедім. Дәйірке ғана болғам жоқ, әлде үкіметтің сиыр сауатын дәйіркесі бар ғой, соған барғам жоқ, басқа жұмыстың бәрін. Жаңа апам жарнама кезінде маған бір пакетті бергісі келді енді. Көрсетіп тұрып берсеңізші, мына көрермендер көрсін да. Мен пакет, енді осы бағдарламаға шақырғаным үшін осы Ләйлә қызыма иығына жабайын деп алып келдім. Бұрынғысының жолы ғой. Біз сияқты ақсақалды ағзаға. Рахмет, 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 сау балам, рахмет. Әдемі жарасып кетті. Біздің жолымызды берсін. Болды, хабарды осы жерден тоқтата салайық та. Мирас Құралай сахнаға шығып өлең айтыңыздар. Біз атамызбен апамызбен шай ішейік. Танысуды қайтеміз болды. Негізі бар ғой, құрметті көрермен. Барлығы да шынайы, өздеріңіз көріп отқандай. Алғаш естігенде әйел бақытын шақырып жатыр дегенді қандай сезімде болдыңыздар? Кәрдегенде біз несіне әуре қылады дедік. Жастар өзі табысып жатыр, өзі жүрегі болып жатыр. Енді орын біз... Осы балдар қыздар өздері табысты ма? Өз тапқандарына қосылды ма? Өздерінің таңдауларына? Өздерінің таңдауымен барды. Бір құда түсіп, атастыру болды ма? Жоқ. Қыздарға бәлен ал, түген ал дегеніміз жоқ. Қыздарға бәленге бар, түген бар дегеніміз жоқ. Өзі келісіп келеді, келіп құда түсіп, балаларымыз бар, қашқан жоқ. Бәрі қолдан кетті. Бәрі қолдан кетті. Бәрі қолдан кетті. Келіп кісімен келетті, құда түсіп, артынан 3-4 айдан келді той жасайды. Қыздарға айтып жүрдік, әй қарағым, бәле жәлім бала сүйіп жатыр деп айтпаймын. Сіздерді тыңдап отыра беруге болатын сияқты. Бүгін 8 балдарыңыз, неше немереңіз үйлендірдіңіз. Қыздарға айттық, бүйттік. Барған жеріңді қайтып келме дедік. Өзіңмен өзің болатын боп. Жігітің жағдай қалай, әке шешесі қалай, ағайын туысы қалай, соның бәрін тексер дедік. Басынан? Е, басынан. Сөйтіп айтып жүрдік. Қыздар, сендер бір жерге барасыңдар.
міне мен де біреудің қызы болатын осында келіп отырмыз. Сөйтіп айтып жүрдік, құлағына сіңіріп жүрдік. Мен өзім енді міне мақтанғаным емес. Соның балаларға айттық, қайтып келген қыз жаман деген. Келсеңдер жексұрын боласыңдар. Үйге келмеңдер, аттаған босаға ашқан есіктеріңде боласыңдар. Артық кем, артық ауыз. Бір ретте жамандап келмеген шығар, е? Жоқ. Деп қайтып келіп жүр болмаңдар деп айттық. Құрметті көрермендер, бізде енді көрермендер өте көп желіде. Рұқсат болса, сол кісілерге кезек берейік. Қояр сұрағы бар, тілегі бар шығар, иә? Тыңдап отырмын, сәлеметсіз бе? Эфирдесіз? Қайырлы күн. Мынау қарамағы көлікке мынау жарасып ақ кетті енді. Отыра берейін осының соңына дейін. Айта қойыңыз, қайырлы күн. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Тыңдап отырмын сізді. Айта қойыңыз. Иә? Менің қояр сұрағым. Құлыншақ, бізде кішкен. Маған әлеуметтік желіде жігіттер менімен танысуды және де кездесуге шақыруды ұйымдастырады. Мен оларға қалай әлеуметтік желіде жауап беруім керек? Марафонға қалай деген едім. Сен жасың нешеде? Иә, соны сұрағым келіп отыр. Жасыңыз нешеде, жасыңыз? Көрермен? Көп қойды ғой деймін, кішірек қыз ба дедім ғой. 17-де. 17-де. 17. 17-де. Онда бұл сұраққа Марал ханым жауап берсін. Былайша айтқанда мен не жазуым керек дейді. Мені желіде шақырады дейді кездесуге. Негізі заң тұрғысынан жауап бере алмаймын, себебі кәмелеттік жасқа толмаған ғой. Енді ол сіздің қажеттілігіңізге байланысты. Сондықтан бар, барма деп айта алмаймын. Әлеуметтік желіде кәмелеттік жасқа сіз толмаған соң әрине сіз үшін ата-анаңыз жауап береді. Ең бірінші өзіңіздің қажеттілігіңізді анықтап алыңыз. Сізге ол керек пе деген бірінші сұрақ қойыңыз. Сізге осы ер азамат керек пе? Егер де керек деген жауап келсе, не үшін танысасыз? Сіз өзіңізге санаңызда белгілі бір сұрақтарға жауап алып алыңыз таныспастан бұрын. Не үшін керек, бұл сізге не береді деген? Мен бір сұрақ қойсам сол жына қарындасымызға. Осындай сұрақтарды мен ойлаймын, ата-аналарыңызға айтып, ата-аналарыңызбен ақылдасқан дұрыс деп ойлаймын. Керемет. Анасымен әсіресе. Керемет. Әсіресе анаңызбен, иә, шынайы анаңызбен ашық, ол кісі әрине қабылдай алса, осындай жағдай болған кезде ана, мама, анашым, мен қалай істесем болады? Ол сізге жақын адам, ол сізді жақсы біледі, сіздің ерекшеліктеріңізді біледі. Міне осы кезде жөн көрсететін, жөн сілтейтін осы кісі болар. Жалпы естеріңізде болса, өткен жылы Алматы облысында қызық оқиға орын алды. Әлеуметтік желі арқылы танысқан, қызбен танысқан бір жігіт Іле аудандық сотына шағым түсірген. Жігіт біраз уақыт хабарласып жүрген қыздың жазған сөздері мен желіге жүктеген суреттеріне тәнті болғанын мойындапты. Сосын танысуға әрекет жасаған. Гүлін құшақтап кездесуге келсе, қыз мүлдем басқаша кейіптегі адам болып шыққан. Міне мұндай жағдай жиі кездеседі. Біз жастардан сұрай, осы ортамызға Нұргүл қыздарыңызды шақырсам. Нұргүл Жусанбаева, келіңіз жасы 30-да, қош келдіңіз Нұргүл ханым. Сәлеметсіз бе? Келіңіз түрлетіңіз. Кімді көрдің келдің, соны көрдің бе? Жалпы желі арқылы танысқан дұрыс деп есептейсіз, е, Нұргүл? Иә. Танысасыз ба желі арқылы өзіңіз? Уақытым болса, иә, әрине. Уақыт болса танысасыз. Бардыңыз ба танысып осы сондай жігіттермен кездесуге? Шынымды айтсам, бір рет болды, таныстым, сосын кездестім, бірақ кездескен соң бірақ жігітті ұнамады. Неге? Желідегідей емес па, жазғандай емес па? Иә, ондай емес. Кішкене басқа. Дәл осы жерде қандай қателіктерге кететініне тоқталайық, иә? Былайша айтқанда желіде әркім өзін мақтайды. Иә. Сіз де мақтадыңыз, ол да мақтады. Бірде бір әзірге. Иә. Ары қарай. Сосын суреттері, жаңағы қоятын суреттері бөлек болады. Жаңағы шынайы өмірде түрі басқаша, ондай емес. Сонда басқа бір адамның суретін салады ма, не? Ондай да бар, бірақ та сол кездегі жігіттің. Жоқ, енді менің ойымша Нұргүл сонда Брэд Питтің суретіне алданатын жастағы қыз емес. Жоқ, енді жалпы, я болмаса бұрын өзі жас кезіндегі суретті қояды ма?
бір жетінде болады, жас кезіндегі суреттер де мүмкін сондай шығар. Кейінше кездескен кезде уже кішкене толықтау, сондай кішкене неаккуратный деген сияқты сондайлар болады. Соған көпке сын оқиғаныңызда. Ол жігіт кімнің суретін қойыпты, және де бірінші алған әсеріңіз кездескендегі? Өзінің суретін қойған. Иә, бірінші өзінің суретін қойған, бірақ онда тірі, мындай келбеті әрең, әдемі келбеті. Әдемі ракурстағы суреті. Фильтр бар. Мүмкін сондай шығар. Кездескен кезде ол жігіт кішкене келбеті басқаша болды, кішкене өзгерген. Сізді бірінші шошытқан оның түрі болды оп тұр ғой. Шын айтыңыз. Сонда, иә, біріншіден, конечно, сол деп ойлаймын. Өйткені айтады ғой, келбетіне қараймыз, сосын ақылына қарап. Келбеті жарайды, онша емес болуы мүмкін. Бірақ ақылды шығар, малтабар шығар. Ішкі дүниесіне келетін болсақ, ішкі дүниесінен ол маған қарағанда кішкене қалай айтады, шустырылау болды. Пысықтау. Жақсы ғой, енді ол несі бар, жаман болу, ұнамай ма саған ондай өзін көрсе? Құрлаға айтам әрқашан, пысық бол деп құрлаға. Ол да дұрыс шығар, бірақ өзіме ұнамады сондықтан. Яғни тым көп сөйлеген шығар, е? Иә. Сондай мақтаншақ шығар. Ондай мақтаншақ деп айта алмаймын, бірақ көп сөйлеп сондай болды да, соны сынамады. Ол сіздің көңіліңізде қалды, иә? А сіз оның көңіліне қалай болды? Мен оған ұнадым, ол бәрін айтты, сосын артынан да хабарласты. Кездесейік деп, бірақ мен уже көңіліңіз қалып қойды. Көңілім қалған соң, иә, бірінші кездесуде қобалжыған шығар. Ол кісіге тағы да бір рет кездесіп, ары қарай тереңірек білейін деп сондай ой туындамады ма сізде? Сіз кімді күттіңіз жақсы? Суреттегі көрген жігіт. Принца на белом коне. Образы болған ғой. Жақсы, бірақ та сіз сурет бір бөлек әңгіме ғой. Әңгімесе не күттіңіз? Сөйлеген жайлы, сөйлегенде маған ұнамайтын әңгімелер болды. Мысалы, жігіттердің құлағын алдын сұрға, бұлай жеткенде жазып отырсың, кездесуге барғанда мынандай қателіктер жіберуге болмайды. Иә, ол көп қыдыратын жайлы, көп әңгімелер айтты. Соған байланысты көп қыздар көргенін түсіндім. Оны мақтанышпен айтып отыр ғой. Мүмкін. Әлде байқамаған болып әдейі айтып отқан шығар. Мүмкін, онысын білмедім, бірақ сондай әңгімелер ұнамады. Кейін үйленсе де... Әдеп қалса да ауру қалмайды демек шығар, сонда қорқты ғой. Алмала дайындаған сияқты ғой. Жарайды, Нұргүл ханым. Ата, қазіргі жастар қалай танысу керек? Қалай ойлайсын? Дұрысын айтыңызшы? Енді айтып жатыр ғой халықты. Үлкен адамдар мен емес, мен емасқа. Адамдар талай айтып кеткен шығар өшеді. Бұлар енді телефон бар әзір, ұзын құлақ. Бәлен жерде бәлен барды, соның менен ол қандай адам, қалай, неғып жүрген адам, әке шешесі бар ма, оны сұрайдында шығар. Бірақ бұларды өтірік жаулап алған. Алдап, арбап. Бұбалардың не кінәсі бар қыз баланың. Алдайды. Арбауға түседі, соны мен кінәлі болып жүргендер міне. Ер азаматтар өзінің қасиетін білмейді, жойып жүр. Екісі өзінің бір өтірік, арбап, алдап, ұрлық, сұмдыққа, жеңілдікке жүргісі келеді. Мен мысалы мына балалардың не жазығы бар енді? Біреудің осы күнде біреудің көп баласы жоқ, бірден екіден ғана. Мәпелеп отырған балалары. Енді ол біреу арбаудың қолына түскеннен кейін, әрине біздің жүрегіміз ауырады. Мен өз осында ондай болып көрген жоқ, бірақ көршілерім нелерді болады, айтамыз, әй, қарамау, енді алдардыңа қарамайсың, қандай адамдар. Құр телефонмен сөйлесіп, анамына мақтанады, қолында Қазақстан болса болды, айты, жағасақ болса болды, сонымен жүре бересің бір, дейміз. Ашқалып бара жатқан жоқсың, сен әкешең бар, дейміз. Оған енді әгі қазақта әгі аспандағы бұл әгі адам тілімен аспандағы бұл тайланды демекші. Пәнде емес пе?
алдауға, арбауға түсіп қалады да, сонымен қасиеті жойылып кетіп жатыр осы. Өте жақсы. Атам, құнды ақылыңызға рахмет. Жігіттерімізге айтылып жатқан әңгіме ғой. Осы ішімізден ауырады. Жігіт болу керек. Былайша айтқанда жігіт. Қай бала болса да ауырады ішімізден. Әттеген ай деп қоямыз, қолдан келер жоқ. Рахмет. Рахмет, құрметті көрермен, біз қазір жарнамаға үзілеміз. Шындығында қазір бұл ақылды тыңдайтын жастар болса ғой деген тілегіміз бар. Дендеріңізге саулық тілейміз бастысы. Көрер қызықтарыңыз көп болсын. Рахмет. Танымал телехикаяның жаңа нұсқасы. Кемран екеуіңнің араларында бірдеңе бар ма? Ол бұл не дегенің тәте? Буракус Чевит, Фахрия Эвджен. Сол қызданып өзіңе жар етесің. Сезім мен сенім шегіне жеткенде. Сіз әлмекеуіңнің араларында не бар? Құлай сүйудің өтемі қандай болмақ? Сүйу деген сезімнің жалған түрі осылай болса, шынайысы қалай боларын кім білсін? Қарапайым жас қыздың өміріне құралған шығарма желісі адам жанының қаншама құпия тұстарын ашады. Пенделер арасындағы тартыс пен күнделікті күйбең тірліктің аясындағы толып жатқан жағдайлар, тудырған оқиғалар көрерменді қызықтырып отырады. Ұлттық арнадан Бозторғай деген атпен қазақ көрермендеріне жол тартқан сериал кімде-кімді қызықтырмай қоймас. Фильм рейтингі бойынша сериалдың өзі де, басты рөлдегі Фахрия Эвджен де осы сериалдан соң Түркияда әйел актрисалар арасында көш бастаса, оның сериалға себепкер болған өмірлік серігі Бурак Өзчевит де сұранысы ең жоғары ер актерлар қатарынан көрінген. Жастық жігерінің арқасында бақыты үшін күресіп, қым-қиғаш қызықты сюжетке құралған жаңа түрік сериалы көрерменді бірден баурап әкетері хақ. Атақты түрік жазушысы Ришат Нури Гүнтекеннің 1922 жылы жазылған романы негізінде түсірілген телесериал. Шамамен бір ғасыр бұрын жазылған роман көтерген мәселе бүгінгі күндегі адамдар арасындағы тартыстан алыс емес. Фильмде басты рөлді сомдаған Фахрия Эвджен мен Бурак Өзчевит сериал түсіру барысында оянған сезімдері шын өмірде де жалғасын тауып, қазіргі кезде түрік салтымен сөз байласып некелесіпті. Өнерлі шығармашыл жоп осы сериалдан соң түрік елінде рейтингі жоғары актерлардың көшін бастағанға ұқсай. Бурак пен Фахриенің өнер жолындағы сезімдері біздің Төлеген мен Қыз Жібек рөлін сомдаған Меруерт Өтекешова мен Құман Тастанбековтің шынайы өмірде жалғасын тапқан махаббаты секілді. Сондықтан бұл сериал қазақ көрермендері үшін қызықты болады деп күтілуде. Аталған телесериал 27 ақпан, яғни бүгіннен бастап 22:35-те ұлттық арнадан көрсетіле бастайды. Ғажайып сезімдерге бірге куә болайық. Иә, шынын айту керек, құрметті көрермен, өте бір асыға күтіп отырған сериалымыздың бірі екен жасырын емес. Кемран Бей мен Феридің арасындағы махаббатқа бәріміз бүгіннен бастап куәгер боламыз. Дәл бүгін, яғни келін сериалының орнына біз алғашқы екі бөлімін қатар көре аламыз ұлттық арнада. Тағы да қайталай кетеміз, Бозторғай сериалы бүгін эфирге шығады. Арғарай хабарымызды жалғастырамыз, яғни танысудың жолдары туралы айтып отырмыз. Бізге келіп түскен бірнеше желідегі пікірлерге тоқталсам деп отырмын. Жадыра жазады. Мен агент арқылы танысқанмын. Күйеуім маған дәрі алуға келді. Сосын агент арқылы танысқанмын, екеуміз көрмей махаббат болдық. Көргенде бірақ ол маған ұнамай қалды. Жалынып қоймаған соң көңіліне қарадым. Қазір балашаға бар десе, ол мені қызғана береді дейді. Мен дәріханада жұмыс істеймін, күйеуім маған дәрі алуға келді. Сосын бір жарты сағат өткен соң қайтып келіп танысайық деді. Мен жоқ дедім. Бір күн өткен соң нөмірімді тауып хабарласты. Сүйдіп жүріп сөйлесіп кеттік. Қазір өз айтады, егер сен сол кезде жоқ демесең бірге болмас едік деп, сонда жігіттерге бұл ұнайтын сияқты дейді. Сонымен қатар танысқан жігіттердің бәрі маған өзімшілсің дейді. Не істеуіме болады? Мінекей, құрметті көрермен, біздің қыздарымыздың басым көпшілігі марал айтпақшы өз-өзіне сенімсіз екен. Солай ма? Енді барлығы деп енді барлығына топырақ шашпайын. Егер де іс-әрекет жасалмаса, әрине сенімсіздік. Ал өзімшіл дегенге айтайын, негізі құндылық дейді ғой әйел адамда, ер азамат әйел адамға танысу үшін, күту үшін, соңынан жүру үшін
қаншалықты көп күш жұмсаса, соншалықты әйелді әйел бағалы болады. Осыны ұмытпаңыздар. Айтын ғой, біресе белден төмен деген әңгіме айтасыз. Ерзаматтардағы биологиялық. Қаншалықты құнды болса да дейсіз. Жақсы, бүгін бізге қонаққа сонау Ақтаудан шын айтайын ба, құрметті көрермен, ерекше аттың иесі келіп отыр. Бақтылы. Дұрыс па? Иә. Бақтылы Сүндетбай қызы, жасыңыз 27-де. Және де жарыңыз Жаслан Жанұзақұлы. Қош келдіңіздер. Есіміңізді кім қойды? Менің есімімді өзімнің әкемнен кейінгі ағамның қайна енесі қойған. Құдағайымыз. Сіздің әкеңіздің ағасы? Інісі. Інісі. Әкеңіздің сол кісінің енесі қойған. Неге? Ол кісіге неге онда мүмкіндік бердіңіздер? Біз өйткені отбасымызда 5 қыз бір ұлымыз. Көп балалы отбасыдан шыққанмын. Менің құдағай болады ол кісі маған. Ата-анамыз өте қатты жақсы араласқан. Енді қазақ халқы кең пейілді, сондаймыз ғой біз. Кең пейілміз ғой, баламыздың атын құдағайға береміз. Иә, дұрыс. Бақытты қыз болсыншы деп қойған атам. Рас па, алғаш рет танысқанда сөзге келіп қалғандарыңыз? Иә, ең бірінші танысқан кезде ма? Иә. Сол 4 жыл бұрын, ол кезде танымаймын Бақтылыны. Айару деген топта болған Жаңаөзен қаласында, біз Жаңаөзен қаласында Кендірлі деген жерге концерт қоюға барамыз. Ең соңғы финалда мен шығуым керек болды. Мен айтамын, қыздар жүріңдер тезірек, ән айтамын, шығыңшы тезірек, не істеп тұрсыңдар? Айқайламаңыз маған дейді, Бақтылы. Сіз Ақтауда айқайлайтын таппан екенсіз қызға. Жоқ, мен айқайлаған жоқпын, сыпайы тілмен айттым, оларға грубо көрінген шығар. Ақтауда? Есерлі көрінген шығар, иә. Теңіздің жағасында. Кендірлі демалыс аймағында. Не ұнамай қалды? Бірақ Бақтылы өзі есіме түсірді осыны. Бір көке айқайлады, иә? Әсер сондай болды ма? Қаталдау болып көрінді. Сосын ол жерде енді концерттің соңы болғандықтан ауа райын Маңғыстауда білесіз ғой. Кешке қарап кішкене шаңғытып, салқындатып, теңіздің қасы сондай болып тұрғандықтан біз жаңағы финалды фонограммамен айту керек ол жерде сценарий бойынша. Мен айттым, живо айту керек. Бұл кісі оқуды бітіріп келген. Бокалдан сабақ береді. Бокалдан сабақ береді. Бұл не деген масқара. Қай жақта бітіріп келгенде айтып кетуге болады? Мәскеуде, иә. Мәскеуде. Қайдағы фонограмма? Иә. Бізге солай деп айтып жатыр. Бұл не масқара? Әнші деген әнші болмайды бұл. Біз айтамыз, біз бұл жерде біреу емес, қаншама әншілер тұр енді, ол біздің талап емес, ол сценарий. Телевизиялық қойылым болғаннан кейін, түсірілім болғаннан кейін, иә. Енді осы кісінің талабы бойынша бәріміз жанды дауыста айтып шықтық. Финалды. Содан? Басына көтеріп сол жерді. Содан бір 2 жыл өтті. 4 жыл өтіпті. 4 жыл өтті. Біз білеміз ол көбірек. Сол айқайдан кейін. Иә, айқайдан кейін. Ұмытылды. Ұмытылды. 2 жылдан кейін мен Қазақстан бойынша вокалдан мастер-класс қойып жүрдім. Ақтау қаласы, ең бірінші Ақтау туған жерінен бастадым. Ақтауда бір 10-15 қыз келді вокалға. Ішінен дауысы ерекше бір шықты. Сен Бақтыламын деп танысып. Сөйтіп араласып кеттік. Сол кезде сіз есіңізде салдыңыз баяғыны? Иә. Түрін бірден танып қойдыңыз ғой, айғайлап тұрмын. Жоқ, үйленгеннен кейін бір 7-8 айдан кейін есіме салып тұрсын, есіме түсті. Мен бірақ біліп тұрдым. Сабаққа барған кезде маған Инстаграм желісі арқылы бұл кісі хабарлар етеді. Осындай Ақтау қаласында, осындай қаңтар айында шеберлік класы вокалдан деп. Иә, белгілі сізді. Иә. Сосын маған құрбым звондайды. Телефон шалып, Бақтылы есіңде ма, осындай теңіздің жағасында сол жігіт осындай мастер-класс өткізіп жатыр екен, вокалдан барасың ба деп. Мейлі барсам барайын, ұмытып қалған болар дедім. Расымен де ұмытып қалған екен, мені сол тізімге жазып қойыпты. Бардым, сосын қатыстым. Негізі ойладым, әніңді айт, сол кезде де қатал болып көрінді маған. Мен есіне түсірген болды ғой, неде болса енді сабағыма қатысып шығайын деп ойладым да. Бірақ сабақтың соңында кішкене жақын танысып, ол мен жайлы мүлдем ұмытып кеткенін түсіндім. Сосын мен де есіне салған жоқпын. Сонда әдемі қыз ұмытуға бола ма? Ұмытып кеткен екен мен жайлы мүлдем. Содан ары қарай. Туф, құдай ау. Айтсайшы. Солай, сосын мен Астана келесі Ақтауда 5 күн мастер-класс өткіземін, 5 күннен кейін Астанаға мастер-класс қоюым керек болды. Сосын Бақтылы айттым, Жаңаөзенде тұрады ғой.
бақтылы может мен жаңаөзенге мастер класс өткіземін, келіңіз деді. Бір уақытта телефон звондап айтты, жоқ мен адам жиналмады дедім. Мен айтамын, сіз неге әбеш айттыңыз, мен графигімді бұзып жібердіңіз ғой деп телефон тағы да ұрысып жібердім. Сосын бұл телефоннан жақсы келе беріңізші онда деп маған адам тауып қоямын дедім ғой. Иә, мен бардым мастер классқа, өткіздім, сөйтіп бақтылы ренжіме деп шайға шақырдым, сөйтіп. Үйленгендеріңізге? Октябрьдің 15-і үйлендік, 2000, октябрьдің 25-і 2015. Бір жыл, 3-4 ай өтті ғой. Бір жыл жарымдай. Иә. Қанша уақыт бір-бірлеріңізді танып білдіңіздер? Біз енді қанша уақыт қыз жігіт болып жүрдіңіздер? Қаңтар айында таныстық официально. Иә, ол екіншісі ол ресми енді. Иә, ресми түрде қаңтар айында таныстық. Сосын шілде ма? Шілде айында жақында ғана болған нәрсе ғой, түсінемін, Мирас мырза ұмытып қалды. Жасұлан мырза маған құда жіберіп құлағыма сырға саламыз деді, енді қазақтың дәстүрі бойынша. Мен айттым кішкене, енді жүрейік, бір бірімізді жоқ, мен тоқталдым, үйленеміз деген өзінің пікірін айтты. Араларыңыз неше? 5 жыл. 5 жас. 5 жыл. 5 жас. Былайша айтқанда енді үйде былай тізгін кімнің қолында екені көрініп тұр. Иә, нағыз ер азаматтық шешім ғой. Болды, үйленемін. Нағыз ер азаматтық шешім. Иә, шешім қабылдамаса жүрсе жүре береді. Қыздар жүре береді. Иә. Жүре береді. Ер адам да жүре береді. Жақсы, танысудың жолдарын айтып отырмыз. Бүгін енді қаншама адам көріп отыр, атсалысып бөлісе отырайық. Желі арқылы танысуға қарсы емес Нұргүлдің өзі отыр, бірақ та көп жағдайда бірін бірі алдайтынын білеміз. Иә. Қалай танысқан дұрыс? Мүмкін бастаңғылар ұйымдастырған дұрыс па? Мүмкін осындай агенттіктердің көптеу болғаны дұрыс па? Яғни танысу агенттерін қалай ойлайсыздар? Ең бірінші танысу жолы бір бірін танысып біліп уақыт керек деп ойлаймын негізі. Бірақ мен бақтылымен танысатын кезде көп уақыт берген жоқпын мысалға да. Мен білдім бақтылы жақсы қыз екенін, де шыдай алмай өзім айттым, бақтылы үйленейікші тезірек деп. А қазір жағдайда бірақ бақтылыны біраз жыл іздедің ғой. Іздедім. Неше жасқа келіп үйлендің, жаке? 31 жасқа келді. Ақыл тоқтатқан жас. Бізде көрермендер тұр желіде, тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Уақытымыздың соңына аз ғана минуттар қалды. Біз Құралай мен Мирастың әдемі әнін де естігіміз келіп отыр. Сәлеметсіз бе? Айта қойыңыз. Алло, саламатсыздар ма? Мен қысқа қысқа айтып кетейін. Мен жолдасыммен кішкентайымда садикте болған. Екеуміздің ата-анамыз дос болған. Жақсы дос. Балабақшадан? Иә, әкемнің аты Сапарғали болса да, жақсы достығынан оны Сапаржан деп атайтын менің қайнатам. Сонымен біз дейтін садикте болдық. Кейін жолдасыммен кездескен жоқым, ол басқа қалаға, мен Атырауда қалдым. Содан кейін 2008-де агент шыққан кезде ол маған жайлап таныстық, агентпен сөйлестік. Агент арқылы таныстыңыздар енді, былайша айтқанда? Агентпен таныстық, жай дос болып сөйлестік постоянно. Кейін 2012-де ол Атырау қаласына келді. Бірінші кездесуде біз таныстық жүзбе-жүз. Екіншісінде сөйлестік келесі күні. Үшінші күні шыққанымда ол маған күйеуге шығуға ұсыныс тастады. Қандай жылдам еді? Жылдам. Кейін мен де жылдам 20 күннен кейін қабылдадым. Жоқ, үшінші кездесуде сіз жарты жыл жүрдіңіз ғой? 20 күннен кейін мен қабылдадым. Екеуміздің ата-анамыз. Бәрі жақсы ма қазір? Ау, қазір бәрі жақсы ма бастысы? Жақсы. Болды, біз сіз үшін ризамыз. 20 күннен кейін мен оған айттым күйеуге шығатын ұсынысын қабылдағанымды. Екеуміздің ата-анамыз ештеңе білмейді, сөйлесіп отырады постоянно. Бала қалай, анау мынау. Бірақ білмейсіздер балабақшадан бірге өскеніңізді. Жоқ, білем балабақшадан. Ол кезде кішкентай есімде жоқ, но ол мені соғады екен постоянно. Мәселе қайда? Мен неге айтып келем екен, осының баласы соғады мені деп. Сонымен ол балабақша кішкентаймыз ғой, кейін дейтін күйеуге шығатын мен қабылдадым ұсынысын. Ол дейтін Астанаға кетті, сосын мен Атырауда қалдым. Ұсынысын қабылдағаннан кейін 2 ай сайын кептіп, 3 жылдай, но точно үйленетінімізді шешіп қойғанбыз. 3 жылдан кейін мен оған күйеуге шықтым. Қазір Әкежан атты ұлымыз бар, Астана қаласындамыз. Бәрекелді, өте қуаныштымыз. Алтыннан қымбат асыл жан. Жақсы таныс адамға күйеуге шыққан жақсы екенін мен түсіндім қазір. Кейін қайынсіңліме де айтып отырамын, таныс адамға шық, таныс адамға шық, солай жақсы сияқты. Иә, дұрыс. Рахмет. Енді қарап отырсақ, агенті пайдаланған кезде мүлдем басқа сияқты. Ол кез мүлдем басқа сияқты. Қазіргі барлық әлеуметтік желіде көп жағдайда енді нашар бағыттар байқалады, ұятсыз дүниелерді байқаймыз. Сондықтан иә, айтып отырмын, агентпен танысқанда бәрі мүлдем басқаша сияқты еді деп. Жақсы, қорытындылаңыз.
Марал ханым. Егер де танысам деп мақсат қойсаңыз, танысудың барлық жақтары дұрыс, бірақ әрине өлшеңіз, бірақ әрбір неде жоспарлау керек, жобалау керек, қай жерде қандай қауіп-қатер бар дегендей көз жұмып бара салудың да, өлшемей-ақ бара салудың да қажеті жоқ. Себебі жауапкершілік тұрады. Виртуалды танысу деген өзіңіз білесіз, ар жақта отырған адамның ешқандай жауапкершілігі жоқ. Ол ойнап отыр ма, ақыл-есі дұрыс адам ба, бұрыс адам ба. Агенттікке барыңыз, агенттікке барыңыз. Егер де таныстар арқылы апа ата құда түсу болса, оған да танысудың барлық жақтары дұрыс, барлық жақтарын қолдаңыз. Тек қана өмір сіздікі өлшеңіз. Өз өміріңізге өздеріңіз жауап берсеңіз. Бүгін біздің студиямызда болған Мирас Мырза мен Құралай ханым, сонымен қатар өзіңіз Жанылан мен Жасылан мен Бақтылы да керемет махаббаттың бір шынайы символы сияқтысыздар. Әдемі микрофонды сіздерге ұсынамын. Ғашықтар әнін бізге арнасаңыздар. Тамағым ауырып отыр деген едіңіздер, енді айтып шығарсыздар, бола ма? Yeah.
теңізді тауып бақытты ғұмыр кешіңіздер. Қазір біз ақ пен қараны тамашаласақ. Бола ма? Рұқсат па? Рұқсат. Жақсы, бәрекелді.